Достар, мына Медикоштың торты. Вау, ортасында цветочки бар. Үшбұрышты қылып кесеміз. Кәдімгі торт кескендей қылып кесеміз. Сәлем, сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер. Достар, бүгін бізде қазір қыздар торт жасайын деп жатыр. Осындай құмнан торт жасайды. Күшті, күшті. Кімдікі күшті екенін сіздер соңында бағасын беретін боласыздар. Милана бізде ұйықтап тұрды. Давайте, қыздар заттарын алып келіп алыпты қазір. И осындай құмнан торт жасайды, короче, қазір. Мен су алып алайын. Су алып аласың ба сонымен? Давайте, су алып ал. Мына жерге көбірек қылып су құйып алсай. Ал, торт істейін деп жатырық, Байбек. Сен машина істе. Немен істеймін? Немен істеймін? Осындаймен мына жерінен қолмен істей бер. Ой, жейсің. Ой, сен істеген нәрсеңді істей бер. Нәрсе су Қыздар бар істеп Байбек? жатыр. Милана, сен істемейсің ба, не? Асыл құмдарын араластырып жатыр. Андай Араластырып аласың ба? Андай лай сақтағып істеп жатыр. Иә, сондай қылу керек. Осыған көп қылып істеп алсаңдаршы, или болмаса мына жаққа суды төгіңдер жерге. Неғып? Істеп жатқан. Мединаның аяқтан андай істеп жатыр. Тұр, алып қой. Енді төк соны. Медина, оның астын бәрі су болған жоқ қой, қазір ол болмайды. Төкші кән, Меди. Бола ма? Ананы. Давай, істе енді, төк енді. Түбіне су бармады ғой оның. Кән, асыл мына жақта көп қосып жатыр. Әне, айттым ғой. Ол сол жерге су құйып істеп жатса, Байбек бізде мына жақта бірдеңе істеп жатыр өзі. Байбек, сен не істеп жатсың? Үй істеп жатсың ба? Андай. Давай, кімдікі күшті шығады екен көреміз. Қыздар не істейді екен. Бізде Байбек күштілеп істеп жатыр. Чупа-чупсын қадап қойыпты. Милана, бұзба ол тәтенің үйін. Мына жақта қыздар істеп жатыр. Асылдың туалетке дайындап мынандай. Айбай! Не болды мынау сенікі, Асылым? Көп құйып жатыр. Бетіне өзің Қоя бірінші жасаған Мен қайтадан жасай алып отыр. Милана, сен неғып жатсың, жасамайсың ба? Қазір торт жеймін. Торт жейсің ба сен? Милана ұйықтап тұрған ғой. Асылым не істеп жатыр мына жақта? Дәу торт істеп жатыр, бірдеңе істеп жатыр. Болмай қалды. Ол үшін толу керек қой анауың. Қатты, нығыз болып. Мына жақта Байбек бірдеңе істеп жатыр, қоршап қоршап. Оформлениесі ғой деймін тортының. Байбек, мыналар сияқты суға істесе біріктіріп. Байбек өзінің стилі басқаша болады, Байбек. Медикош әлі сол бір несіне. Мәри, тиіспе оған, тәтеңкіне тиіспе. Мен жасағым ғой. Өлә, не қылып шашып кеттіңдер ма? Торт істеймін деп. Кімнің торты әдемі шығады екен? Кім екі этажный дәу торт істейді екен? Асылынікі бірінші этажы болды енді. Изен. Істейсің енді, Меди. Істеп отырмын ғой. Медина бірдеңе істеп жатыр әйтеуір. Торт істеп жатырмын. Торт істеп жатыр. Асыл мына жақта бірдеңе істеп жатыр. Мен торт істеп жатырмын. Барлықтарың үшеуің де торт істейсіңдер ма енді? Иә. Байбектің тортын қараңыздар. Ойбай. Мынау бірінші этажы, анау екінші этажы, анау үшінші этаж. Мына жақта Мәриям деген бұзық қыз шашып отыр бәрін. Иә, Мәри? Бай жақ. Асылымдікі бірінші этаж болды ананың торты. Енді екінші. Бір қабатты торт істеп жатыр. Екінші этажы зор болып шықты. Иә, оформлениесімен, Иә. мынандай не шарларымен, үтіретін таяқтарымен әдемілеп істейтін да, гүлдер қойып, гүл теріп кеп. Медикоштың торты бірінші этажынан қараңыз. Мен екінші этажын түсінбей қалдым. Мынандай Аз қыламын бірақ. Аздау қыламын. Тиме, е, тиме! Милана, бұзбасай, ол Медина әпшенің торты ғой жасатын. Зорға Мына жақта Байбек енді құйып жатыр суын. Дарьян, тиме! Асылымдікі мынандай болды. Бізде Медикош ана жақта гүл алып келе жатыр ма, бірдеңе алып келе. Кәне, алып келдім. Ойбай, мынандай кішкентай гүл алып келіпті. Бұны тортыңа бүйтіп бүйтіп жандарына бүйтіп қоясың. Көп қылып алып келмейсің ба? Көп қылып кесейік. Мен одан жүрсін. Гүл, гүлін торттың ортасына тығамын дейді ғой. Бола ма? Иә. Вау, мынаны қараңыздар, мына тортын қараңыздар. Цветочки мен. Ан-ан-ан-ан. Мединаның бір торты. Сенікі бір этаждық торт бола ма? Иә. Екі этаждық торт болмай ма? Бола ма сол? Мынаны қараңыздар. Медикоштың тортына баға беріп кетіңіздер. Асыл мына жақта істеп жатыр. Этажный. Екі этажный қылып істейді екен Асылым. Байбектікі осындай бізде. Байбек енді су құйып жатыр. Маған тортын айтты өткен. Милана, қайсысы әдемі болып жатыр? Менікі ма? Мединанікі әдемі болып жатыр екен. Қазір әлі барынікі біткен жоқ. Достар, мына Медикоштың торты. Вау, ортасында цветочки бар. Бәрін қадап қой. Оформлениесін қараңыздар. Тоқымнан былай істесе. Ой, Медикоштың торты. Е, тебе бүлдіресің. Коштың торты, мінекей, достар. Цветочкиін қараңыздар. Гүлдерімен әдемі. Бір этаж. Еще мына жерге сердечко салады екен. Асылым әлі істеп жатыр. Асылым болсай, Асылым ана екінші этажына қоя алмай жатыр. Қойып берейін ба? Ортасына? Екінші этажына? Ортасына. Сын қалмайды. Сын қалмайды. Қоямыз қазір. Асылымдікін екінші этажын істейміз. Мынау Байбектікі. Байбек өтірік өтірік істеп жатыр. Бірінші этажын. А, бірінші этажын істейсің ба? Давай, онда сол жерге төк. Жасап жатыр. Кесе қалды. Мединаның торты. Мына жақта Байбек екінші басқа торт жасап жатыр. Кән? Байбектің тортын қараңыздар. Мәриям деген бұзық бәрін бұзып тастайды. Жасағанын құртып. Байбек су қосып жатыр. Су қоян қосады. А, су қой қосады екен. Асылымдікі міне Мединанікіндей болып жатыр, иә? Міне, кружкамен істеді. Қараңыздар. Мына жерінен шығып қалады. Оформление қандай жасайсың енді сен, Асылым, оформлениесі? Мен қазір әдемісін алып келемін. Бопты. Мединаның андай жарылып қалған жерлерін жамап жатыр. Жасап берейін бе? Жаным. Мына жерлері де жарылып қалыпты сенің тортың. Біздікі ғой бұл. Міне, Асылымның торты. Асылымның оформлениесі. Мына жақта мына балдар мынандай бір торт істеп жатыр. Байбекке мешать етіп жатыр Мариям. Қайта қайта құртып Милана отыр. Қазір Медикоштың тортын кесіп көреміз енді. Әсел. Кесеміз былайынан, амен. Кет, кет. Кесейік та? Иә. Иә? Медина, кесе берейін ба? Медикоштың тортын кесе, кесіп жеп көрейін деп жатыр, короче. Үш бұрышты қылып кесеміз. Кәдімгі торт кескендей қылып кесеміз. Тиме, тұра тұр. Қазір. Алам. Алмасай, кесіп алайық. Олардың ойнаған тортын кестік. Міне, үш бұрышты қылып. Болды, алам. Болды. Жеп көреміз енді. Жеп көреміз. Милана, жеп көр. Медина, жеп көр. Жемейін дейді. В общем, осындай болды. Мынаны қайтадан салып, қайтадан әдемі қылып торт қылып жесе болады мынаны. Байбек мына жақта істеп жатыр әйтеуір. Төмпешік, төмпешік. Болдың ба сен, Асылым? Міне, болды бәрі. Асылымдікі осындай болды, бәрі Бәрі. бітті. Ортасында бірдеңе істеп қойыпты, мынандай бір нәрсе. Оформлениесі. Ана дубайский. Шөптерді аямай қолданып жатыр әйтеуір. Қолдарын суға батырып, батырып. Торт мынандай болып жатыр, тастардан. Мына жақта мына бір қыз істеп жатыр. Байбектің тортының оформлениесі тортынан дәу. Менікі міне әдемі. Милана бұзып тастады. Анау Асылымдікі. Мына жақта дәу күшік келіп жатыр. Тастадым. Бұзып тастадың ба сен? Мына менікі екеуі әдемі. Болды, давай, осымен торт істеп біттік. Кімдікі күштірек болды, жазып кетіңіздер комментке. Давайте, всем пока-пока.